Сәлем, достар! Сәлем, достар, біз бүгін Бес- не алатынымызды Не алатынымызды? не алатынымызды көреміз. Иә, достар, бүгін біздер алдында 2000 теңгені ойнап едік, енді 5000 теңгеге не алатынымызды көрсететін боламыз. Міне, ақшалар дайын. Біз қазір магазинде жүрміз, міне. Қазір өздері таңдап алатын боламыз. Дайынсыңдар ма? Кім көп зат алады, сол жеңеді, дұрыс па? Давайте, кеттік. Жүріңдер. Бағаларын қарап, өздерің есептеп көріп алыңдар, иә? Кім көп зат алады, сол жеңеді. Қарап қараңдар. Ол 449 теңге, достар. Иә, міне, бағалары жазылып тұр бәрінің. Соған қарап өздері есептеп алады. Мармелад ол, достар, мен осындай бес саламын және де осындай неке саламын, міне. Сен басқа басқа шоколадтарды ал, сен басқаларды көрсең. Достар, мен мынандай ММДМс. ММДМс. Мынандай қара мына сорт саламын. И достар, мен альбини аламын, мынандай альбини. И сосын мынандай киткат аламын. Тек қана тәттілер алып отыр ғой. Давай, көрсет. Мен любимый қатты киткат қой, достар. Сосын Сезім не алып отыр екен? Мармелад аламын. Және де осындай киткат киткат аламын. Сала бер. Алихан, қане аласың? Вау, давай. Достар, мен аны аты білмеймін соны. Киндер. Киндер заттарын ұнатамын. Соны алғым келіп тұр. Соны алдым. Ал, ал, ал. Сіздер мынандай жақсы көретін шығарсыз, ішінде ойыншық и тәттілер шығады ғой, достар. Киндер жұмыртқасын алды. Сезім не алып отыр екен? Осыны Альбине, кім Альбине жақсы көреді, соған комментарий жазып кетіңіздер. Аха. Алихан не зат? Вау, қанша зат алыпсың? Алихан, не алдың? А, шоколад. Алихан заттары. Достар, мен манганы алдым, мынандай и мына клубниканың түрін алдым. И Апельсин. Апельсин и Киви. Киви алдым. Достар, мен де манго алдым, бірақ клубника түрін алдым. Ала беріңдер, болды. Көрсетпей, мен көрсетіп жүремін. Ала беріңдер, давай. Достар, мені Ала бер, ала бер. Қарап жатсыңдар ма? Сосын есептейміз қазір. 5000-нан шығып кеттіңдер. Давай, давай, ала бер. Есептеп отырыңдар тоже, иә? Достар, 5000 асып кетпесін. достар, мынау Киндер новый түрі шығыпты, Майнкрафт түрі. Давай. Мынандай аламын. А, Алихан алды. Тофифи. Ал, ала ғой, ала. Салып ал сумка неге. Біздер қазір тек қана тәттілер рядында жүрміз. Міне. Тәттілер. Неше түрлі тәттілер бар екен. Алихан салып қойған шығар. Вау. Тағы не аласыңдар, давай. Тағы не аласыңдар, ала беріңдер. Біздер чипсы рядына келдік. Міне, чипсы қарап жатыр енді. Ала бер, ала бер, ала бер. Бірақ бағасына қарап алыңдар. Ақшаларыңа қара. Аха. Мына прикинь, скидкаға түсіп жатыр екен, 369 теңге. Ала, ала. 369 теңге екен. Не аласыңдар? Чипсы алмадың ба, Дина? Достар, біздер уже біраз нәрсе жинап алдық. Міне, мынау Алихандікі, мынау Сезімнің арбасы және Мединаның арбасы. Енді сок отделениясына келді. Аха. Ой, тизи болмайды ол. Алихан, ол үлкен, неге үлкендер қой, ол үлкендер ше. Жоқ, үлкендер ше, одан кішкентай детский алсаң, шай ал. Ал, ал, аха. Мына осындай ава лимонад аламын. Жүре бер. Достар, мен мынандай бокси шай соны алдым. 549 теңге. Достар, мен осындай Кішкентай сорға аламын. Шөлдеп қалғанда су ішу үшін да. Алихан не алып жатыр? Достар, аламын. Мынадай. Ойбай. Гау, енді мынақа бөлеміз. Достар, біз енді есептейтін боламыз. Міне, бізде Магнум приложениесінде бағалар шығып тұрады и сонымен есептеп отырамыз сразу калькулятор. Бер, бер маған. Меди- Сезімге. А? Сен анда қойсың. Қазір 5000-нан, егер 5000-нан, Келесі, міне. аха, егер 5000-нан көбейіп, көп болып кетсе, қалған заттарды алмайтын болады. Тек қана 5000-ға заттарды алатын болады. Бұл қазір Мединаның заттары. Сразу сала бер, әкесі. Аха, өздері таңдаған заттары. Міне, мына жақта көп заттар бар әлі. Аха. Уже 2000 болып кетті, достар. Қымбат заттар алған екен, көрінбейді. Аха, 589 теңге. Аха, уже 3000 болып кетті. Аха, 449 теңге. Келесі көрсет. Шоколад. M&M's келесі. Тоқта. Аха, 475. 3000. Аха. Уже қанша болды? 4000-ға жетті ма? 3800. Аха. Келесі зат. Келесі бізде 645. 645, аха. Дұрыс көрінбейді. 645 келесі. Бізде қазір чипсиді көріп жатыр. Аха, 369 чипсиіміз. Келесі. 4800, тағы бір затты көрейік. Давай M&M'сті көрейік, сонымен болып қалады ау, 5000-ға жетіп қалады ау. Аха. Қанша? Жарайды, теңге болса тұрасың. Жоқ, мынаны андағын бәрі асып кететін сияқты. Аха, болды, мына заттар бізде үш зат қана сыймады, қалған заттар бәрі міне. 5000-ға осындай заттар алды, қалған зат Алуға болады екен осы. Алуға болады екен, міне. Олар, міне, қараңыздар, екі напитка ішетіні. Ары қаратай мына не? Мармелады, Мына M&M's, хрустим, чипсы, M&M's M&M's. и Альбени шоколады бар Осы екен. қараңыздар, сонда 5000 теңгеге Осы осы зат қана, заттар. аз ғана затты алуға болады екен, достар. Мына үш заттар уже артық болып кетті. Қазір Общий үш үш заттан алты зат артық қалып кетті. Біз бәрін есептеп дайындап қойдық. Бізде Алиханда қанша зат болды? Ұмытып қалдым мен уже. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз зат болды 5000 теңгеге. Келесі Сезімде көп зат болды, Сезімде ұмытып қалдық бірақ. Екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, 10, 11, 12, 13, 14, 15 зат болды Сезімде. Ал Мединада екі зат, үш зат, төрт зат, бес зат, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз зат болды Мединада. Достар, бізде жеңіске Сезім жетті. Алихан екінші орын, ал Медина үшінші орынға түсті. Достар, осымен біздің видео аяқталды. Бізге тіркеліп, қолдап кетіңіздер. Келесіде қандай видео түсіргенімізді қалайсыздар, соны комментарийға жазып кетіңіздер. Сіздердің қалауларыңызды түсіретін боламыз. Осымен біздің блог аяқталды. Қош сау болыңыздар, рахмет.